بسم الله الرحمن الرحيم. Abdülhakim anan arı bara kabırlarını üstünden sorularını soruğa izleyimi. Juq adamımızını astıradık. Kabır işlendi. İşlengen kezüde anı tüzü tersi olur. Tüzü kalaydı. O kalay işlenirge gerekti. Salıngan sın taşqa қалай шартла барлы, қалай жорықла барлы. Қабырны төгерегін бетон қойып, бай үстінен топрағы еншке кетіп, жайылып қалмасын деп ниетлі етілген жұмышла. Шариат ол жұмышла қалай шартла жорықла салады. Қабырла işlenip boşağandan sonra, asralgandan sonra o kabırını içinden çıkan toprak üstüne jıyıldı. Kalandı deyik. Endi o kezülüdü. Biraz çögürge de gerekti. Köpçek bolğanda kabırga salgan, kabır qangala, ala çirsele, olda çögörükті. O akırın zamanla bula Jelbe teң болырға керекті, Allah айтса. Алай шөнді көмчек болды. Ол шыққанын артқа жидық. Ол төбені гитче етерге не мадарла бардыла. Башқа түрлі айтқан заманда ол төбені ұллы еткен шариатқа керексіз болған шартла дейік төрелі не затлалла. Бек біріншісі қабырланы içlerin tufla-bula, blokla-bula қалаған. Біздің жерімізде ол керексіз затты. Нек? Анын қайда хайырланала? Құмлада қазған заманда, ол қазылып бара тұрған заманда қабырны хунасы тоқтамағалайына ойылып тұры есе, о заманда ойылып кетмесін деп, о заманда қалалынады. Бізде топырағымыз қатты топырақты ойылмайды. Аны үшін бізде ол için қалаған ол керексіз затты. Қалай бір қаласаң, қалай бір туфланы ары қаласаң, алай бір топырағы башына шығады. Ол қылықсыз өрге шығады, чөккенде етерік түйнек дегенде ол туф блок білген бір Аллах ненше 100 жылдан чіррікті. Аны үшін ем ақшысы бүтінде біздің жерімізде ол көпті, ол қаңғады. Қаңға еткен. Ағач. Ағачтан еттің, ағачтан салдың, ағачны да бек ұзын етмегелей көп жер алмасча, ол өлікні жабарча еттің, топырағы асламысы қабырны кесіне içine сыйнырча. Төбесі аңа көре болды. Аннан sonra сынташқа келебіз. Сынташыны қалай етерге жарайды? Сынташ не затты? Хаким ананар ұзақ кеткенші бачықта сору. Мен қатышқан жұмышлада бірле алай izleyildi. Ол қабыр içinden çıkan toprağını bitto toprağını жеріне қайтарға izleyildi. Bir kere o бірле алып асыры бейік болғаны деп bir қауым топырақны бір жанына жайған кезуде анда даулаш башланған еді. Бармыды ол соруда харам гүнях бір топырақны қауымның бір жанына барып сөз şu қабырланы бір заборны қатында төгіп жайып қоярға. Оғысы ол шыққаны бітті о таш шығыбыла, топырақ шығыбыла жерінен қайтырға керекті. Enma bir anda айтып boşadık anı, ol har zat kesin ızına qaytırga kerekti. En söz üçün qaytmay qalsa, anda mında bir zat çık qalsa, o andan kemçilik joktu. Söz anı üstünden tüyüldü. Söz içinden kabır tapsız işlenip başlansa, artık andan kaladı toprak. Anı üçün alından tap işlesen, anda artık bir zat da kalmaydı. Har zatçığı ol kabırını başına sıyınıp kaladı. Anı üçün bir yerde bir janna kettin,
ол кесілкен тартып барып тұрады. Ан үшін алынан тап ішлейбіз, ол бір жары кетмесче, алай анда-мында бір топырақ, бір қиыры ары кеткені, бері кеткен деп, аннан не өлгенге, не қабырға, аннан заран жоқты. Аннан sonra қабырны төгерегіне ол құйған топырағыбыз ойылмасын деп жұққаларға жарамайды. Қабырны Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кесін хадислерінде айтады, асхаблары айталы, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қоймаучы қабырны үсін ішлерге, үсін жабарға. Енді хадислерде сағанылған сөз ол гипсті. Аны гипс біле тышлаған дейік ішлеген. Сен шөнді таш бұламы тышлайса, бетон бұламы тышлайса, ойылмас жаблай арю болурча деп, ол барысы да динге келішмеген бұзықлық ішлерлі. Ұзақ кеткенше қаңа, ағач, аңа қалай шартыла барлы? Бүгілікте бірле қалай етелі? Аңа не чинар, не емен қаңала керектілі деп, аланы таба алмағалай туфқа қайталы. Не туф етелі, не сөз үшін енді ләқ болса, ләқ, аны туфпла жабалла. Башқа жерле болсала, бай топрақ, глина болмағалай, бай ташлы жер болсала, анда қалай бай қабырны қазалла да, сора энтада бай қабыр ішінде, энтада бай еншке қазып, үстіне қалай? Шақ. Аны үстіне плитала сабы жабалла. Бірінші сору, о плиталаны да плитала бла хайрланмағалай қаңала салырға жараймыды, жарамаймыды? Екінші сору, ол қаңалаға қалай шарт барды? Ол емен ме болдырға керекті, чинар ме болдырға керекті? Оғайса қалай? Бек игі соруды. Ағач, аллай ағач болырға керекті, бұлай ағач болырға керекті деп бір түрлі бір неме жоқты, шағат жоқты. Не ағач табейсің де? Емеллені ізлеп, емелле бетері керекті деп шарт жоқты. Не да чынар болсын, башқа. Не қаңға дейік, не ағач қолда табейсің де, аны бұла етесі. Башқа түйілді. Қалай бір жұмшақ болсын, қалай бір терк чірісін, аллай бір қабыр жерін кесін табарықты. Анда бір түрлі неме жоқты. Олыге бұ ақшы деген жоқты. Ол біріншісі, екіншісі, ол плитала бұла жапқан дейік, енді таш болмағалайына бетоннан құйылған үстінен барады. Қапар, бұлайда аны бұла бірге ол туфта дейік, біздің туфыбыз, ол бұрқаннан шыққан блокла. Хау, блокла. Бетон, цемент білетілінеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның асхаблары қабырға ішіне от тиген затны саларға сүймейлі дейді. Аннан қачқан етейлі. От тиген затны. Бұлайда цемент от бұла бішіріп ала етілінеді. Айтты, блокла ол оттан шыққанды. Аны үшін ол от тиген затны темір қошса, темір да от бұла етілінеді. Ол от тиген затны қабырны ішіне киерге сүймейлі дейді. Аны бұла хайырланмейлі дейді. Аны үшін аңа да ес бұрға керекті. Аны үшін әм ақшы зат ол ағачты. Уай ағач тапмайма дедің, жалпақ ташлабла еттіңді қойдың. Жалпақ ташлабла ләхт болса аңа салдың, шақ болса үсіне салдың, плиталаны салғанша ташланы, жалпақ ташланы ташта бізде еркінді. Аны үшін ол халде ол жұмышны алай толтырға болуқты Аллах айтса. Сәна айтқанға көре мен қалай аңлаймы? Сөз үшін үйшлеген кезуде бір ағачлабла, бір даскалабла хайрланамыз. Нарат теректен. Нарат теректен. Мағаны бұла салып етіп қоясың. Аланы оқуна алып хайрланырға болып. Баш ауыртмағалай.